Ассалаумағалейкум, достар. Достар, біз бүгін жаңа ойын ойнайтын боламыз. Ал ендеше кеттік. Осылай жинасын дейді бізге. Сосын достар, аха, түсіндік. Мынаны саласын дейді. Болды. Достар, мен екінші уровеньге жеттім. Мынаны бассын дейді. Бассын дейді. Енді мынаны салсын дейді. Мынаны бассын дейді. Мына қызға келіп, мынаған берсін дейді. Аха, сондай ойын екен, достар. Достар, сіздерге видео ұнап жатса, міндетті түрде лайк қойыңыздар. Болды ма? Неге қатып қалды? Қатқан деп достар. Ана бас деп тұр ғой. Аха. Мынаны басамыз, сосын курица дегенді мына жаққа келеміз. Оларға жем беріп шығайық. Болды, достар. Ал енді біз не істейміз? Мына бізден жем сұрап келіп тұр екен. Қазір оған барамыз. Фермаға енді завод дейді. Мынаны алайық, достар. Осыны қояйық, осыны басамыз. Мынаны саламыз. Достар, енді осыны далені басамыз. Мынаны басамыз да, мынаны басамыз. Қайттан. Қайттан. Енді, достар, былай істейік, былай, былай. Достар, тағы біреу. Мынаны қараңыздар. Достар, көбейіп жатыр сөйтіп. Істей береміз, сонда мынау көбейе береді, достар. Бұлар сұрап отыр. Бұған біреуін берейін. Бұған жетті. Бұған да бердім. Келе жатыр, достар, бізге. Бұл машинада не бар екенін білмеймін. Қазір ашамыз. Мынаны басады дейді. Арыстан. Ей. Достар, бұл арыстан қайда кетіп бара жатыр? А, зоопаркқа. Цирк па мынау? Достар, цирк. Циркке бара жатыр арыстан. Достар, мынаған жемін бере алмаймыз. Показать басамыз. Мынаны басамыз, бүйтеміз, бүйтеміз, бүйтеміз. Достар, міне бізде дайын. Құстар сұрап жатқан жоқ. Не бар? А, ештеңе. Болды, қажет емес енді. Мынаны былай істейміз. Мол балықтар. Достар, мынаны басамыз, показать дегенді басамыз. Мына ара екен ғой. Аралары жинау керек, достар. Тұр, 5-ші уровеньде дейді. Ей, болды. Достар, енді мен бірдеме сатып алайын. О, тауық. Мынаяққа. Тағы тауық. Тағы тауық. Енді оларды қойдым, енді грядка дейді, достар, осында қояйын. Мынаны мынаяққа, мынаны мынаяққа, мынаны мынаяққа, достар, міне осылай қояйын. Ештеңе қоятын жоқ па қазір? Ау, куст дейді, достар, осыны қояйық. Біреу, екеу. Достар, 5-ші уровень ашылды. Тұр, бұларды алып алайық керек. Әл, міне. Бергел, ара. Арадан бал шықты, мыналарға бері шығайық. Міне. Түгелі де жеді. Пісті, достар. Пекарняны аламыз. 5-ші уровень әлі ашылған жоқ. Мынаған бал береміз. Ол бізге ақша береді, мынаған да бал береміз. Фирмаға барамыз. Ештеңе жоқ, достар, енді тағы да бірдеме сатып алайық. Не алуға болады екен тағы? Грядки дейді, достар. Мынаны алайық, мына жаққа қояйық. Мына жаққа қояйық. Мына жаққа қояйық. Болмайды екен. Достар, болды, енді осыларды бүйтіп Мынаны да. Тағы да енді жинап алайық. Тағы да егейік осы жерге орындарын. Екеуі қалды, пшеницаларды өшіріп осылай. Енді бұларды теріп аламыз. Тағы да егеміз. Қазір сөйтіп егіп аламыз, сосын тереміз. Сіздер айттым ғой, әне уровень тола береді сөйтіп. Міне достар, енді біз балықтарды баса аламыз бүйтіп. Алақай, о ара. Қазір мынаған бірдеңе беріп жіберейік. Мынаны жіберейік болды. Міне. Показать дегенді басамыз. Мына жаққа достар енді мынаны егейік. Мына жаққа да. Достар енді ол кукуруз өсем дегенше капуста істеп алайық. Міне. Бүйтіп, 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 бүйтіп қырып алайық. Достар болды, енді біз бірдеме сатып алайық. Аккуратно достар, бұны газ күте тұрыңыздар. Қоя алмаймын. Мына ағашты кесуім керек сияқты. Давай кесіл, кесіл. Мына ағашты жабуым керек. Мына бұтаны қазып салуым керек. Мына жерді әкеліп кестіруім керек. Мына жерді қаздыруым керек. Мына жерді таспен алып тастауым керек. Осылай. Мына жердегі тасты алып тастауым керек. Мынаны бүйтеміз де бүйтіп кесіп жібереміз. Мынаны бүйтеміз де бүйтіп кесіп жібереміз. Бүйтеміз де кесеміз. Кесеміз. Қазамыз. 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 Мынаны кесеміз. Достар, міне осындай болып шығады жеріміз. Ал енді достар, енді мынаны әкеліп осы жерге салайық. Тағы достар қандай заттар бар екен қарап келейін. Грядка дейді достар осы жерге. Тағы біреу, біреу, тағы біреу. Егіндерімізді егейік те тез өсіріп тастайық. Теріп алайық та қайтадан егейік. Көбейте берейік достар. Кукуруздарды егіп тастайын. Достар қараңызшы, қандай кукуруздар өскен екен. Достар енді осындай кукурузды қайтадан өсіреміз. Қайтадан, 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 қайтадан. Болды, енді осыны қайтадан теріп аламыз. Достар, осымен видеомыз аяқталды. Каналға тіркеліп, лайк басыңыздар, сау болыңыздар.